Біз дәл қазір Нұрсұлтанның өзімен зум арқылы байланысқа шықсақ. Бексұлтан, мен тілдесуге дайынмын. Нұрсұлтан Мырза, қалыңыз қалай, көңіл күйіңіз қалай, сіз байланыстасыз, тікелей эфирдесіз. Ассалаумағалейкум. Уалейкум салам. Қалыңыз қалай, көңіл күй жақсы ма? Жақсы, жақсы. Америкада жаңа жылды қалай күтуге дайындалып жатыр? Көңіл күй жаңа жыл. Жақсы, мында тойламайды. Негізі жаңа жыл деген ТМД елдерінің енді тойлайтын дүниесі ғой. Біз мында Крисмас тойлаймыз, бірақ барлығы үйде отырады, біз сияқты далаға шығып фейерверк атпай дым адам жоқ. Иә, сіздің кеше ғана осы бір жүктеген видеоңызды көріп қалдық. Қалада ешқандай сіздерден басқа адам жоқ екен жүрген. Ол неге ондай болып қалды? Түсінген бойымша Крисмас, Рождество дейді ғой бізде. Ол отбасылық мейрам, барлығы үйде отырады, қатты шықпайды. Мұнда фейерверк болмайды ғой. Массачусетте фейерверк заң бойынша қатал түрде тыйым салынған. Сондықтан фейерверк атуға болмайды. Басқа не істейді енді адамдар? Мұнда білмеймін, таңғалатыным, ресторанның өздері де 10-ға дейін жасайды. Бізде 10-нан бастап ашылса, 10-нан 10-ға дейін жұмыс істейді. Сондықтан үйде отырады. Жарайды. Иә, енді Нұрсұлтан мырза, бағана ғана енді сіз видеоңызды біздің көрерменге ұсынып жатырмыз ғой. Бұл америкалық университет, иә, ол жақта қазақ тілін оқытып жатырсыз. Жалпы бұл сіздің профессорыңыздың ең бастауымен алған үлкен бір тыңғылықты дүние. Осы жайында өзіңіз толығырақ айтып берсеңіз. Негізі қызық. Мен өзім Массачусетс университетіне докторантура оқимын. Аха. Осы жақта жұмыс іздеп жүремін да, стажировкаларға беріп. Сосын бір профессормен таныс болдым. Ол лингвистика факультетінде жұмыс жасайды. Аты Сет Кейбл. Өте керемет бір лингвист деп айта аламын. Шындықта да түркі тілдерімен танымал, таныс, Мексика тілдерінде болады. Және осы лингвистика факультеті әр жыл сайын бір тілді таңдайды да, докторант студенттерге зерттеу үшін. Осы былтыр ол Мексика тілінің майя тілі болған. Осы жылы қазақ тілін таңдаған. Қазақ тілін не үшін таңдады? Менмен кездесіп, қазақ тілінен шынында да барынша қызығып бастады. Морфологиясын, фонетикасын, маған бір-екі сөйлемдерді айтшы деп, мен айтқасын, о, қызық екен, мынау қалай, құрылымдарын тексеріп, сосын маған бір айдың ішінде жазды да имейлға. Бізге консультант керек, сен қазақ тілінен бізге сабақ берсейші. Осылай басталды жоба. Қызық енді, өзімде таңғалдым, қазақ тілі Америкада сабақ берді 4 ай бойы. Алиханның тойға барған бармағанынан бастап сабақты беріп жатырмын дейсіз ғой. Тамаша. Енді сіздің студенттеріңіз әртүрлі елден, Испания, Жапония, Қытай, Америкадан. Қай елдің азаматы тез қазақ тілін ұғынып жатыр? Жалпы ерекшелігі қандай? Шын айта келе, жапон тілді сөйлейтін адамдар тез үйренеді. Ол маған айтқан көп құрылымдар ұқсас. Өзі қазір зерттеу бастады. Шын айта келе, Чикагоға конференцияға осы сабақта жазылған эссемен бірге Чикагоға бара жатыр қазақ тілі бойынша. Оның қызыққаны, өткен қазақ тілінде зерттеулер аз да. Біз Қазақстанда университетте жазатын профессорлердің жұмыстары, олар мировой журналдарға шықпайды да. Сондықтан адамдар мына жақта тілмен, лингвистикамен айналысатындар олар туралы білмейді. Студенттерде мұнда мүмкіншілік бар да, Чикагоға барып, Филадельфияға барып, Вашингтонға барып қазақ тілі туралы қорғай алады да, тілді зерттеп. Мен бүгін ғана интервью бердім да оған. Ол соңғы штрихтарын жазып отырды да. Осы қазақ тілінің оның тақырыбы қызық негізі. Мен және жәненің арасындағы айырмашылық. Біз өзіміз қазақ тілінде мән бермейміз да, мен қашан қолданады, және қашан қолданады. Сол зерттеп айырмашылығын менен сұрап, енді үлкен жобасын бастап жатыр. Мәселен, енді сіз профессорыңыздың жаңа есігін алдына Абайдың ақыл сөздерін жапсырып қойғанын көрдік. Жалпы Абайдың 45 сөзінде оқып жатқан шығар. Иә, негізі білмеймін, мен профессорға басында ренжідім. Басында неге? Есігіне басқа бір 2-3 жыл бұрын бір тілді зерттеген, чечен тілін ба, шешен тілін ба, білмеймін. Осындай бір постер болған да есігінде. Мен айтам, профессор, осы жылы қазақ тілі оқып жатсыз ғой, қазақ тілін бір сөзін тауып берейін сізге, іліп қойыңызшы дейді. Ой, іліп қоямын дейді. Мен оған распечатка жібердім. Өте шығарды. Сосын үстіне көрсеңіз аудармасын жазып берді. Мен тек постерді бердім. Ол өзі артынан зерттеп аудармасын жазып, сол есіктің қасынан өтіп бара жатқан адамдар соны тоқтап зерттей алатындай. Тамаша.
Енді сіздің студенттеріңізде, ұстазыңыз, профессорде Қазақстанға әлі келмепті. Жоспарда енді бар шығар, алып келу, немесе көрсету деген секілді. Келеді, келеді. Мен Қазақстандағы бағаларды айтып, таңғалдым енді. Барынша қазақ тілі қызық олар, адамдары қызық. Шынын айта келе, Ақышта Қазақстан туралы көп адам естімеген. Біз Головкин дейміз, Димаш Құдайберген дейміз, ол енді жеткіліксіз деп ойлаймын енді. Өйткені көбінесе бұл академиялық ортада адамдар мында енді көп фильм қарамайды, там, YouTube-қа көп кірмейді. Оларға тек зерттеулер жұмыстар керек та, осы Қазақстан туралы шығып жатқан. Біз көбірек осы ғылыми тұрғыдан қазақ тілі туралы әлемдік журналдарға жақсы-жақсы мақалаларын шығарсақ, осы дүние, осы лингвистикамен айналысып жатқан, білім саласында жүрген адамдарға Қазақстан туралы көбірек информация келе алады да. Өйткені профессорым өзі айтады да, Google-ға кірсем, кітапханаға барсам Қазақстан туралы ақпарат өте аз. Мағлұматтар біз 70-80 жылдардағы мағлұматтарды тапты да, мен айтам ол ескі, иә, шын айта келе. Иә, енді оқу методикасы жайында сұрасақ, өзіңіз жазасыз ба, жоқ әлде профессормен бірігіп отырып істейсіз бе? Негізі сабақ қызық өтеді, көбінесе профессор еркіндік береді. Мен келемін сабаққа, студенттер өздері бір тақырыпқа дайындалып келеді, содан кейін менен интервью алады. Қазақша мынау қалай болады, мынау қалай болады. Бір күні болымсыздық есімдіктерді зерттейміз, келесі күні мен және соны зерттейміз. Жайлап-жайлап, менің атым Нұрсұлтан, менің деген не? Жайлап, сенің, оның. Жайлап-жайлап осылай бірте-бірте зерттеп бастаймыз. Содан кейін кейбір сабақтарда біз бағдарлама жоқ. Мен бір күні келдім де айтамын, қазақ тіліндегі ең ұзын сөз қанағаттандырылмағандықтан. Осыны зерттейік. Не үшін қанағат деген не? Тандырылмағандықтарыңыз. Ныз деген ол бір құрметпен айтып жатқан адамға. Сіздер қазақстандықсыз деп құрметпен атайсыз. Өйткені ағылшын тілде біз you дейміз да. Үлкен адамға да you дейміз, яғни басы кіші адамға да you дейміз ғой. Бізде Қазақстанда құрмет пе ғой, сіз, сен, айырмашылықтары бөлек, дұрыс па? Яғни қатты бағдарламада қажет керек емес, қазақ тілінде ақпарат жетеді, мағлұмат жетеді. Тамаша, енді сіздің сабақтарыңыздан кейін ол университетте, жалпы сіз оқып жатқан ортада қызығушылық көбейген шығар қазақ тіліне деген? Көбейді, шын айта келе. Бізде осында сабақта тіркелмей, сен сабаққа келе аласың. Мысалы, өзің бір қызық бір профессорың болса, сен жалпы тіркелмей келіп, қатысып кетсең болады, қарап келіп, не оқып жатыр деп. Басында 5 адам отырған. Бірте 6 адам, 7 адам. Соңда біз Палау келдім ғой, мен. Соңында Палауға келсем 8 адам отыр да, тамақ жеп. Барлығына қызық, шын айта келе, білмеймін, менің өзімнің методикам ба, біз барынша профессормен тырыстық та қызық болу үшін, сабақтың андай тым формалды түрде өтпеуін қалаған жоқпыз да, барынша әңгіме айтып, ұқсастықтарға қарап. Бір күні мысалы Қанат Бескеевтің мына қазақтар Түркияда, Иранда фильмдері бар ғой, документалды, соны қарап Өзбекстанда бізге қатты ұнап, мысалы біз соны зерттейміз жайлап-жайлап. Бір күні ақтабан шұбырынды деген термин профессор келіп сұрайды мені. Ақтабан шұбырынды не дейді? Ақтабан деген ол ата бабаларымыз бүкіл заттарын тастап, ақтабанмен қашқан деп, шұбырынды деп асығыспен кеткен. Солай ма деп. Содан кейін Ақыл орданы түсіндіріп, Алтын орданы түсіндіріп. Бізде барлығы тарихта бар, мәдениетте бар, тілде бар. Тамаша, енді тек қана тілмен ғана шектелмей, тарихымызды да үңілтіп оқытып жатқаныңызға біз қуаныштымыз. Енді алдағы жоспарыңызды бөлісе кетсеңіз, жалпы сіз қазір докторантсыз, бітіргеннен кейін елге келу. Әрине, мен негізі болашақ бағдарламасымен келген адаммын. Өзім осында тәжірибе алып, білім алып, зерттеулер жазып. Менің ғылыми тақырыбым бұл Қазақстандағы тілдер саясаты. Оларды қалай жақсартуға болады? Бізде үш тілдік саясат жақсартатын, нығайтатын әдістері көп. Оның транслингвизм дейді ол, тілдер арасындағы баланс. Соны зерттейм. Қазақстанға келіп, өзім негізі көрген шығарсыз, Инстаграмда блогым бар, осы шетелдікте білім туралы. Соны барынша Қазақстанға келіп, адамдарға біліммен бөліскім келеді барынша.
Тілдер саясаты деп қалдыңыз, неге сіз ұстаздық жолға келмей тұрып саясаткер болуды армандаған екенсіз? Жалпы ұстаздық жолға қалай келіп қалғаныңызды өзіңіз бір айта кетсеңіз, сонымен сұхбатты түйіндесек. Жалпы мен мәйелім айтады ғой, сен бір адамға үйретуді жақсы көресің. Адамдар алдында шығып сөйлегенін жақсы көремін, public speaking дейді ғой. Және басқа адамдарға бөлісіп, білмеймін, барынша ұнатамын да сол нәрсені. Ол ұстаздық, ол да бір саясаткердің жұмысын жасайды ғой. Ол 25 адамның алдына шығып, барынша бір идеяны түсіндіреді да, сол идеямен басқа адамдар барынша түсініп, сол идеяға баратындай. Сондықтан білмеймін, енді менің бір жоспарым келгесін бір Қазақстанда бір медиа продукт дейді ғой, сондай жасағым келеді барынша. Бұл YouTube канал ма? Қызықты бір тақырыптарды түсіндіріп, мысалы, осы транслингвизм деген не? Соны Қазақстанда бір қызық интерактивті түрде түсіндіргім келеді адамдар. Өйткені мындай, енді ғылыми мақала ол ғылыми мақала. Ол академиялық ортаға, ал жастарға ол YouTube тілімен, Instagram тілімен түсіндіру керек та. Сондықтан осы мен жоспарым. Рахмет сізге. Біз осындай тілімізді шетелде дамытып, тарихымызды үңілтіп, түкпір-түкпір әлемнің түкпір-түкпірінен келіп жатқан студенттерге үйретіп жатқаныңызға елде күтеміз. Келіңіз. Рахмет. Алғысымыз шексіз, тамаша сұхбат болды.